Екінші Google Glass көлемді виртуалдылығы ұсынуда. Көзілдіріктің ерекшеліктері жайлы. Жидек алмаға қарсы келді. BlackBerry әлемдегі ең қауіпсіз смартфон шығарады. Ақылды құлып, Yale компаниясы есікті бекіту құрылғысын жасады. Армысыздар, 24 кезе тарнасының эфирінде Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы. Әдеттегіде жаңа технологиялар, концепттер мен гаджеттер жайлы. Хабарды Google Glass 2 көзілдірігінің артықшылықтары жайлы ақпардан бастаймыз. Басқаларынан еш айырмашылығы жоқ. Google-дың толықтырылған шынайылыққа негізделген алғашқы құрылғысы Google Glass-тың сатылымы мардымсыз еді. Енді нарыққа қайта оралуды көздейтін мейірімді корпорациясы бастапқыда ескерілмеген кемшіліктерді қайталамауы тиіс. Бірақ атап өту керек, Google Glass 2-нің бәсекелестерінің өнімдерінен айырмашылығы аз. Желідегі ақпарға сенсек, Google өкілдері басқа киілетін дисплей патентіне өтініш берген. Бұл толықтырылған шынайылық көзілдірігінің жаңа үлгісіне қатысты өнертабыс болуы мүмкін. Google Glass-тың алғашқы моделін киген қолданушы үш өлшемдегі жазық картиналарды көреді. Сондықтан виртуалды шынайылыққа сапар шегу жайлы айту ерте. Ал патенттік өтініш жаңа көзілдіріктің мүмкіндігін арттыруы тиіс. Бірақ Google Glass-тың басқа құрылғылардан асып тұрғаны шамалы. Мысалы, HoloLens бас киімдер мен көзілдіріктері де осылай жабдықталған. Өнімді жарнамалау мақсатында түсірілген арнайы бейнероликте өнертабыстың қыр-сыры айтылады. Атап өту керек, Google 540 миллион долларға Magic Leap стартапын сатып алған еді. Енді осының негізінде Google Project Aura жобасын жүзеге асырып жатыр. Apple-дың елігіне өткен кезекті компания, корпорация сервистерінің мүмкіндігін арттырар шағын компания сатып алынды. Бұл Vocal IQ аталатын фирма. Ол виртуалды көмекші мен есінің дауысын анықтайтын жүйелерді жетілдіріп келеді. Бұл жолы да Apple мамандары сұхбат беруден бас тартты. Тек біз шағын фирмаларды арагідік сатып алып тұрамыз, бірақ оларды не мақсатта қолданатымызды түсіндіру артық деген ұстанымдамыз деді. Vocal IQ осы күнге дейін General Motors көлік концертімен бірлесіп, жүргізушінің сөздік қорына бейімделетін және иесінің дауысын танитын жүйе жасаған. Бәрінен бұрын компания сайтындағы жазба есте қалды. Ірі корпорациялар Siri, Google Now, Картана немесе Alexa сияқты дыбыстық көмекшілерді дүниеге әкелу үшін миллиардтаған қаржы жұмсап жатыр. Бірақ қолданушының көңілінен шыққан жүйе жоқ. Siri ойыншық ретінде қолданылды, басқалары тіпті ұмыт болды делінген. Енді бұл жазба жақын уақытта мәжбүрлі түрде өзгертілуі тиіс. Қара бүлдірген алмаға қарсы келді. BlackBerry компаниясы аппараттық пернетақтадан тұратын кезекті смартфонын жұртшылыққа таныстырды. Бұл OS BlackBerry орнатылмаған алғашқы құрылғы. Жаңа өнімнің бірнеше фото суретімен пікірлері қоса берілген. BlackBerry өкілдері өздерін жарнамалау мақсатында Apple-ның кейбір кемшіліктерін тізген. Қара бүлдіргеннің сайттағы жазбасына үңілсек, Apple қолданушыға қатысты мәліметті қорғауға кіріскені қуантады. Біз BlackBerry 20 жылдан бері сол іспен айналысып келеміз делінген. Одан басқа Канада компаниясы әлемдегі ең қауіпсіз смартфонын жақын арада шығарады деген айтылды. Жаңа құрылғы BlackBerry Brief деп аталады. Пернелерден тұратын вертикалды слайдер пішінінде орындалған. Бұл телефонға да жасыл робот Android орнатылуы тиіс. Әзірге жаңа өнімге қатысты мәлімет аз, сондықтан күтуге тура келеді. Құлыпқа да ақыл бітті. Yale компаниясы бір ғасырдан бері мүлкіңізді берік қорғайтын құрылғылар шығарып келеді. Енді міне сымсыз байланыс орнатуы тиіс ақылды құлып жасалды. Құрастырушылар оны Linux деп атаған. Басқа құлып секілді Linux та үйгізетеді, бірақ иесі құрылғыны қашықтықтан басқарады. Келген қонақтарға уақытша пас-кодтар беріледі. Онымен қоймай Linux есіктің ашылып, жабылғанын үнемі назарда ұстап, түртіп отырады екен. Тағы бір ерекшелігі Wi-Fi-ды қолдамайтындығында. Егер электр желісіне зақым келіп, сымсыз желі істен шықса, Linux өзіне артылған міндетті атқара бермек. Құлыпта Nest Wave байланыс протоколы қолданылған. Ол негізінен Nest компаниясы құрылғыларын өзара байланыстыру үшін жасалған еді. Кейін компания протоколды ашық етті. Нәтижесі міне көз алдыңызда. Есік оңай ашылып, жабылып тұр. Әзірге осы. Хайтек әлемінде соңғы жаңалықтардан құлағдар болу үшін Пронет бағдарламасын тамашалаған жөн. Келесі жүздескенше онлайнда бір болайық.